Ninja Matsayev'ki cengiş minen kutlayır ıstadı. Janış Uluş'un parbekke giyin ki betleşlerle ilgili kalayız. Hazır gizekteki atandaşlar. Hayrat Murgazı Ulu minen Bek Sultan Tajibayev. Команда Лига. Тренер Арапаев Лутыгой. Тачибаев Бексултан Бармайдер. На Бексултан сіздерінің назарыңыздарда. Әлемі бұл Қайрат Нұрғазыұлы. Қызыл бұштан шыққан мүшкер. Аларын мейлейіндегі. Байламталар арқылы, әлбетте, ажырат олсаңыздар болып. Жына Қайрат Нұрғазыұлы. 1996 жылы түрілген. Жалалат облысының Тоқтоғыл районынан болот, Тоқтоғыл шаарынан болот, 1974 бойын ұзындығы жана ошол эле валютудо боюнча Кыргыз Республикасынын чемпиону WEF Selection 13 турниринде жеңүүчү аталган. Мына биринчи номер менен иштеп атат. Азыр ортолук бөлүктү толугу менен ээлеп эми Лига спорт клубунун өкүлү Түгөл Арапбайұлунун шакирти Бек Султан Тажымбаев ал Қайратқа қарағанда 2 жашқа ұлы, бұл Жалалат облысының Ақсы районынан болады. Ақсы жана Тоқтоғыл районының өкілдері. Ошоте бір-біріне қарсы келуде. Тоқтоғыл районы азыр болса мейлі. Ал ең башқысы беттешін өзіне келе тұрған болса, мына экөн бойын ұзындығы көп деле айырма жоқ. Бұл 14 сантиметр салмақ шеңберліктерін есіңдерге салып қойылы. 66 килограмм лоу кик азыр Қайрат Нұрғазы ұлының атқарылысында Джон Санның сыртқы бетіне бір соққы ұзатылды. Жана Хасан Сапапонов бұл Қайрат Нұрғазы ұлының машықтырушысы болып есептеледі. Дал ұшыл перегородные дали. Спарта спорт клубында машык келген Қайрат Нұрғазыұлы азыр өзүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп атат. Жана Бексултан Тажибаев деле жөн турган жок. Мүмкүн болгон учурда мына бир ирет кулку бойго сокку узатып көрдү. Албетте колду көтөрүп иштеш керек болот. Айрыкча ушундай туруу абалында беттешип аткан учурда бүтүүсүз соккулар ылдыйкы жаакка таамай келип калышы толук ыктымал. Акырындап мына аралыкты кыскартып барганга аракет жасалат эле. Қайрат Нұрғазыұлы ал учурда артка эртеден кечке чейин өрбөстөн Бексултан Тажибаев дагы акырындап алдагы аралыкты кыскартып келе жатат. Бұл бірінші раунд екен еске алыш керек. Екі өтен чарчап чалыға елек. Бірақ қандайдың деңгейінде үш раундқа өздерінің күшін ченеп бөліп ошоға жараша сарпташат. Жана Қайрат Нұрғазыұлы белге кіріп келді. Бұттан қармап тейкдаунымен жерге үші алып кету әрекетін көргісі келіп отады. Торға жаушы алып осындай жерге құлап қалудан өзін сақтап тұрған Бексултан Тажибаев екі қолын бір-біріне біріктірді дағы емі шу жерден бір-бірін жерге жығу әрекетін көруменен ғана чектелуде. Азыр тіземінен соққылар бет отады. Аяғында тоғын екпеде ұшындай бір шалып тұрып атандашын жерге жығып азыр қайсы мүшкер үстіне шығып кетті. Бұл жерде Қайрат Нұрғазыұлы. Қайрат Нұрғазыұлы атандаштың артында андықтан мүмкін ұтмасын қолданып кетсе негізінен болот. Болған бұл ұтманы тағырақ тазырақ атқарыш керек. Екі қолын өткөріп мойнын іле алып алса ушул жерден жеңүүчү аныкталып калышы ыктымал. Мына-мына беттеш бүттү. Қайрат Нұрғазыұлы жеңишке ээ болду. WEF Selection 13-тө жеңүүчү аталган болсо эми ошентип WEF 50 Pro Fight 19 турниринде дагы чемпион аталып турат. Биз кутайбыз Қайрат Нұрғазыұлын кутай матчты өткөрдү жана мүмкүнчүлүктү колдонуп кетти. Қайрат Нұрғазыұлы
туп-тура 3 минутта ошентип жеңүүчү аталды.